Жаздыгын шилде болғанда, көгерай шалғын бәйшешек ұзарып өсіп, толғанда деп абайша толғаса, қаптап ыстық алқымнан алатын шіліңгір шилде айнада аяқ бастық. Тікелей эфирде жылт еткен жағымды жаңалықты қалт жібермейтін қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы, армысыз көрермен. Бүгін бүкіл қазақ таласы күмбір-күмбір күй төгіп, көктегі күн нұр төгіп, домбырасын қолға алып әуелете ән салатын ұлық мереке. Әр қазақтың төрінде ілулі тұратын ұлттық аспабымыз қасиетті қара домбыра ұлықтайтын ұлттық мейрам. Құндылығымыздың қадырын қомдап қасиетін сөз ететін руханият күні. Ендеше қадыр атамыз айтқандай, нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп жырлайық. Бізбен бірге болыңыздар. Оттай жалында судай арын бастан таймасын ба арман тек асқа қиял мен самға өрле биекке үміт сөнбеген шақ иықтасып ақпарат майданында бір жүріп зажигай, твори, и будь счастливым, ты впереди нас ждут. Еще поля пути пусть летят вперед, и зимы, и лета зажигай сейчас. И помни, ты звезда, зажигай, твори, и будь счастливым, ты впереди нас ждут. Еще поля пути пусть летят вперед, и зимы, и лета зажигай сейчас. И помни, ты звезда, удивляя мир, удивляйся ты. Мир вокруг так ведь чудесен, и спасая мир, ты не навреди. Каждый герой интересен, уникальных тем и крутых сюжетов, и признания всем, и шикарных вам букетов. Зажигай, твори, и будь счастливым, ты впереди нас ждут. Еще поля пути пусть летят вперед, и зимы, и лета зажигай сейчас. И помни, ты звезда, зажигай, твори, и будь счастливым, ты впереди нас ждут. Еще поля пути пусть летят вперед, и зимы, и лета зажигай сейчас, и помни, ты звезда. Ай-яй-яй-яй-я, сырларыңнан кел тағы жия, сүйгендердей беретін ия, қайда сол тәтті кездер ай. Ай-яй-яй-ай-я, қаламнан таусылмайтын сия, тамаша біздің ностальгия, қайда сол тәтті кездер ай. Мамандыққа берілі журналист боп өскендер, талай қызық сынақты бастарынан кешкендер, көк жәшіктің ішінде тұсауларын кескендер. Сол бір шақтар қайда, күндіз түні камера микрофоны ойлайтын, көрермендер талабы жаңалыққа тоймайтын, сөйте тұра арманға жетуді көп ойлайтын. Сол бір шақтар қайда, мамандыққа берілі журналист боп өскендер, талай қызық сынақты бастарынан кешкендер, көк жәшіктің ішінде тұсауларын кескендер. Сол бір шақтар қайда, күндіз түні камера микрофоны ойлайтын, көрермендер талабы жаңалыққа тоймайтын, сөйте тұра арманға жетуді көп.
Әуезденнен соң біз тікелей эфирдегі хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. 2018 жылдан бері кең көлемде атап өтілетін домбыра күнінде ұлттық құндылықтарымыз дәріптеліп, салт-дәстүріміз қайта жаңғыруда. Қос шекті домбыраның қадірі мен қасиетін бағамдап, құндылығын ұғынған қазақ оны шаңырағының төріне еліп, кейінгі ұрпаққа ұлықтап, дәріптеп келеді. Ендеше дәл қазір назарларыңызға қара домбыраның киесі мен мәртебесі туралы бейнематериалымызды ұсынамыз. Арна осы болсын. Кең даланы мекен еткен қазақ жұртының ең аяулы қасиетті аспабы домбыра. Оның сындай тартылған қос шегінде сан ғасырдың қыл ойы, көңіл күйі жатқаны сөзсіз. Бүгін міне осынау келі аспабыны жайлы сөз қозғамақ. Әр түрлі ескерткіштерге, сондай-ақ этнографтардың жазып қалдырған еңбектеріне жүгінсек, домбыра және өзге халықтардың осы типтес аспаптары сонау орта ғасырларда белгілі болған екен. Мысалы, Әбу Насыр әл-Фарабидің еңбектерінен тамбур аспабы жайлы оқимыз. Сонымен қатар өзбектердің домбыраға өте ұқсас екі шекті дутара алғаш рет әл-Хусейнидің музыкалық канон деген трактатында сөз етті. Қазақтың халық аспабы домбыра 14-ші ғасыр жазбаларында да кездеседі. Оның бастағы түрмен құрылысы қазақтың домбырасынан аумайды. Осындай аспабаттарының ұқсастығы да олардың түпкі шығу тегі бір екенін көрсетсе керек. Қазақ даласының әр өңірінде кездесетін домбыралар жергілікті жер жағдайына, тұрмыс салты мен дәстүріне, өнерпаздың орындаушылық мәнеріне байланысты әртүрлі пішінде өзгеріп отырған. Ән жыр айтуға арналған домбыраның пернелері 8-9, әрі кеткенде 14-15-ке жетсе, күй домбырасында 20-дан астам перне тағылады. Олардың құлақ бұрауы да қажетіне қарай өзгертіледі. Домбыра негізінен екі шекті және кейде үш шекті болып келеді. Домбыра тартуда қағыстардың түрлері де өте көп. Мысалы, серме бойнау, іліп қағу, шертіп ойнау. Қазіргі кезде домбыраның 20-дан астам түрлері бар. Олардың ішінде ән мен күй домбырасына торсық, тұмар, кең шанақты, балдырған, балашық және тағы да басқа жатады. Ал оркестр домбыралары ішінара альт, трима, секунда, бас домбыра деп бөлінеді. Табиғаттың үнін, тұлпардың дүбірін, адамның сырын шанағынан төгілген домбыраны тарта білу, әрі болашақ ұрпаққа насихаттау біздің парызымыз. Домбырамен жырланған күйшілердің әр күйі туған жердің есінде мәңгілік сақталмақ. Себебі домбыра дала иесі. Я халқымыздың музыкалық мәдениетінің басты символы әрі ұлы аспабы осынау қасиетті қара домбыра. Күмбірлеген ұлы аспаптың үні батырларымызға рух, ақындарымызға шабыт берген. Оның бойында нағыз қазақылық тұнып тұр. Күллі қазақтың тарихы, мұң зары, қуаныш қайғысы өткені мен бүгіні бар. Сондықтан да болар, қай үйді қарасаң да қасиетті домбыраның алар орны төр. Ал осы ұлттық аспабымыз қалай жасалады? Әріптесім әзірлеген бейнематериалға зер салсақ. Қазақ емес, нағыз қазақ домбыра дейді Қадыр Мырзалы. 5000 жылдық тарихы бар, қоңыр үні құлаққа жағымды қазақ халқының осынау көне аспабы ғасырлар бойы қазақ халқының бастан кешкен мұңын, қайғы қасіретін жырлап, қиын қыстау заманда жандарына демеу болған. Дүйім жұрттың арман аңсарынан шежіре жеткен домбыра бүгінде жасарып, жаңғырып келеді. Ал осы біздің ұлттық аспабымыз қалай жасалады? Домбыраның жасалу барысындағы ең бірінші жасалатын дүние бұл гриф, яғни мойнағашы ортасына қатты ағаш саламыз. Бұл жоғары төмен майыспа үшін, екі жағына да қатты ағаштан жоқ, оңға солға майыспа үшін осыны дайындап аламыз. Екі жағын кесіп алған енді шабамыз. Домбырамыздың мойны дайын болды, енді ана арнайы қалыпта бұрып, қалыпқа қойып байлаймыз. Байламас бұрып, бірінші шанағын үйіп аламыз. Шанағын үйіп аламыз. Қатты температурада қызатын пештің көмегімен шанағын үйіміз. Бұл үйіліп болғаннан кейін, жет шанақ болады міне. Жет шанақты үйіп алдық, үйіп алғаннан кейін, мойны ағашын қалыпқа байлап аламыз. Желімдерімен.
Жаңа домбырамыз құрап болдық, енді мынадай арнай желілермен байлаймыз. Байлап болдық, енді бұл кемінде 4-5 сағат тұру керек. 4-5 сағат кетіп қоямыз. Құрап болғаннан кейін арнай қалыптардан шығардық, шығарған кезде күшін осындай болады өзі. Домбыра ақтады, өзі бас ағашы жаптырамыз болған. Қазым бұран зайын болды, енді ойу салуға арнайы қазіргі дамыған заманда компьютермен ойуын дайындап, лазерлі станок көмегімен ойуын оямыз. Біржан қазақ халқының ұлттық аспабы екі шекті көп пернелі домбыраны жасауға мектеп кезінен аңсар ауған. Әке көрген оқ жонар демекші, бүгінде әкесінің салған сара жолын жалғаған жан 4 жылдың көлемінде кәсібін дөңгелетіп келеді. Қазіргі таңда сұраныс жақсы аспаптарға. Домбыраға ғана емес, басқа да аспаптарға сұраныстар түседі. Жетіген, қобыз, бас домбыра, әлшертер, шіңкілдек деген оркестрде ойналатын аспаптардың барлығын жасап жатырмыз. Қызылорда қаласы ғана емес, басқа да қалалардан түсіп тапсырыстар көп. Мемлекеттік сатып алуға да қатысамыз, солармен де тобап жасаймыз. Жақсы, қазіргі таңда шүкір қасымызда 4 бала жұмысқа алдым. Оларды жұмыспен қамтып отырмыз. Оларда қазір өзім үйретіп, шебер қылып алдық қазір жақсы. Домбырасы оңай емес, дыбысы, сапасы жақсы болу керек домбыра. Домбыра бірнеше бөліктен тұрады. Басы, құлақтары, пернелері, мойын, шанақ, бет қақпақ, ілгек және ішек. Қазіргі кезде оның 20-дан астам түрі бар. Домбыра жасауды кәсіпке айналдырған Біржанның басты мақсаты – атадан балаға аманат болып келе жатқан ұлттық ата кәсіпті дамыту. Шебер өзі ғана емес, қасындағы жолдастарын да осы салаға баулуда. Қол өнердің өзі бір ерекше бір кәсіп жұмыс. Енді жұмыс өте қиын сөзін шыны керек. Өйткені осы салаға жалпы жастар келсе деп ойлаймыз. Осы жастар келіп, осы саланы бізбен бірге жұмыс жасаса, біз және үйретсек деп ойлаймыз. Осын қол өнерді жалпы біздің қазағымыздың ұлттық аспаптарын жасауды. Біздің Қызылордада ғана емес, алып атқаны Қазақстан бойынша аспаптарымызды таратып отырмыз. Домбыраны санға қарап емес, сапаға қарап жасаймыз. Жаңа айтып өткендей, бір аптаның ішінде жасалынады домбыра. Кейде 10 күнге созылып кетеді. Біздің мақсатымыз әр шыққан аспаптың сапалы шыққаны. Сөзбен жеткізе алмағанды домбыра арқылы күймен жеткізуімізге болады. Ата-бабаларымыздың мәдениеті мен салт-дәстүрін сақтай отыра, балаларымызды өнерге баулып, біздің қасиетті аспабымызды қадірлей білейік. Қазақ халқына ғана тән қасиетті домбыра үні ғасырдан ғасырға жалғаса берсін. Бүгінгі күні ұлттық аспабымызды ұлықтау бағытында аймағымызда көптеген игі шаралар ұйымдастырылып, өз дәрежесінде атап өтілуде. Дәл қазір біздің студиямызға домбырашы, қасиетті аспапты кейінгі ұрпаққа дәріптеп жүрген ұстаз, Қазанғап атындағы Қызылорда жоғары музыкалық колледжінің оқытушысы Жансұлтан Жұмабек келіп жайғасты. Мерейлі мереке қарсаңда мейманымызға сауал жолдап құттықтаймын десеңіздер, мархаба, тікелей эфир телефоны экран төменгі жағында көрсетулі. Студиямызға қош келдіңіз, Жансұлтан. Бүгінгі ұлттық мереке құтты болсын. Көңіл-күйіңіз қалай? Мереке сезілуде ме? Көңіл-күй өте керемет. Шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Жаңа өзіңіз атап өткендей, ұлттық мереке 2018 жылы тұңғыш президентіміздің бастамасымен рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қолға алынған. Әрине, бұл жаңалық бізді өте қатты қуантты. Бұл мейрам біздің рухани құндылығымыздың әрі қарай дамуына, өсуіне өте үлкен үлесін қосатын мейрамдардың бірі деп ойлаймын.
Енді әр қазақ үшін бүгінгі күннің маңызы да ерекше, осы ұлттық құндылығымызды құнттап, дәріптеп отыратын әр қазақ үшін бұл мерекені де барлығымыз ерекше деңгейде атап өтуіміз қажет деп ойлаймын. Негізінен жыл сайын, сол өзіңіз айтып өткенде 2018 жылдан бері бұл мереке өз деңгейінде атап өтілуде, жылдан жылға бұл күнге басымдық беріліп келеді. Енді сіздің осы мереке қарсаңында ұлттық құндылығымызды, осы ұлттық аспабымызды дәріптеп, одан әрі кейін ұрпаққа насихаттау мақсатында тағы да қандай игі шаралар ұйымдастырылу қажет деп ойлайсыз? Өте орынды сұрақ деп ойлаймын. Қазір жалпы білім беру орта мектептерінде дос домбыра үйірмесі өте көп қарқынды дамып келе жатыр, ол қуантарлық жағдай. Және де облысымызда көптеген қосымша үйірмелер жеке мемлекеттің қолдауымен көптеген үйірмелер ашылуда. Жалпы кейінгі ұрпаққа домбыраны үйретіп, осы үйірмелердің, орталықтардың да саны көбейсе дейсіз ғой. Тоқтап қалмай, ары-арай. Дұрыс айтасыз, негізінен меніңше әр қазақ осы домбыраның тілін біліп, оны шерте білуі тиіс деп ойлаймын. Ал сіздің осы домбыраға деген қызығушылығыңыз қай кезден бастау алды? Сіздің негізінен осы домбырашы болу бала күнгі арманыңыз ба, Жансұлтан? Әрине, бала күнгі арманым менің. Домбыраны 15 жыл болды, 15 жылдан аса тартып келе жатқаныма, ең алғаш 4-ші сыныбымда әкем Қызылорда облыстық өнер мектебіне Смағанбетова Ақзәуре апайымыздың класына жетектеп алып кеп, сол кісіге тапсырды. Етсіздігі, сүйегі менікі деп. Сол қабылданған күннен бастап, сол менің, яғни іргетас дейді ғой. Оң қол қойылым, сол қол қойылымдарын барлығын сол кісі сол кісінің қарамағында болып, сол кісі қойып берген. Мен ол кісіге алғысым шексіз. 5 жыл толық білім алдым өнер мектебінде. Сол 5 жылдың ішінде көптеген конкурстарға қатысып, көптеген үлкен жетістіктерге жеттім. Балалар конкурсына қатысып, көптеген жетістіктерге жеттім. Одан кейін Қазанғабатына, Қызылорда музыкалық колледжіне Бижанова Сәуле апайымның класына қабылдандым. Ол кісі де менің ары қарай конкурсқа деген ынтамды ашып, көптеген конкурстарға қатыстырып, қажырлы еңбегінің арқасында үлкен жетістіктерге жеттім колледжінің қабырғасында жүріп. Және колледж қабырғасында маған үлкен қолдау көрсеткен халық аспаптар бөлімінің меңгерушісі Әбсадық Әлімжан ағайымыз, қанша жыл еңбек етіп келе жатқан күлімжай ағайларыма алғысым шексіз. Колледжді 2017 жылы бітіріп, Алматы қаласындағы Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясына Сахарбаева Карима профессор апайымыздың сыныбына қабылдандым. Ол жақта 4 жыл біліммен ары қарай өзімнің тәжірибемді өсірдім. Қазіргі таңда Қазанғабатында Қызылорда музыкалық колледжіне өзім білім алған, 4 жыл білім алған жерімде ұстаздық қызметімді атқарудамын. Еш жиіп көзімді ашқалы осы қара домбыра қолымнан түспейді дейсіз ғой. Әрине. Қандай тамаша. Енді ең алғаш өзіңіздің орындаған күйіңіз есіңізде ме? Әрине, есімде. Қандай күй орындадыңыз? Ең алғаш қиналып, көзден жас шығып, қол кимей үйренген күйім халық күйі жастар биі деген үйренген. Әлі есімде, ол үйренген. Ал өзіңіз қазіргі күні енді 15 жылдан бері осы домбыраны шанағында ойнап, оны шегінде шерте білетін нағыз кәсіби маманы болыпсыз. Енді қанша күй білесіз негізі? Қазір репертуарымда Құрманғазы, Дина, Қазанғап, Тәттімбет барлық күйшілердің қосқанда 100-ден аса күй репертуарында бар. Тамаша. Өзіңіз негізінен енді күйдің де түрлері бөлінеді, жанр дейді ғой. Өзіңіз көбінесе қандай жанрға бейімсіз? Күй, дұрыс айтасыз, төкпе және шертпе жанрына бөлінеді. Оның ішінде мектептерге бөлінеді, сыр, батыс, қаратау, жетісу мектептеріне бөлінеді. Соның ішінде маған жаныма жақын төкпе күй дәстүрі жаныма жақын. Тамаша. Енді өзіңіз осы домбыраны 15 жыл меңгеріп, бүгінде сол алған біліміңізді, тәжірибеңізді кейінгі өскелең ұрпаққа үйретіп келесіз. Енді жастардың жалпы осы ұлттық құндылыққа деген, ұлттық аспабымызға деген қызығушылығы, ынтасы қаншалықты деңгейде? Жалпы жастар бейім бе домбыраға?
әрине дұрыс айтасыз, қазір жастар қызығушылықтары цифрлы заман ғой, қазір дамыған заман, гаджеттің енді ол ашшындық айта кету керек кері әсері деуде, бірақ қызығушылық өте жақсы, оған дәлел мысалға 2 жыл пандемия кесірі болса да, онлайн оқса да, біздің Қазан қаласында музыкалық колледждің ұстаздарының қажырлы еңбегінің арқасында көптеген шәкірттер биыл республикалық деңгейде конкурстардан жүлделі орындарға ие болып келді. Қазақстан бойынша 17-18 колледж болса, соның ішінде жоғары деңгейде біздің Қазан қаласында Қызылорда музыкалық колледжі үлкен жоғары дәрежеде көрсетті. Өзіңіздің енді қандай шәкірттеріңізбен мақтанасыз бүгінде, ауыз толтырып айтарлықтай? Әрине, мен енді жас маман болып келіп жатқаннан кейін мен биыл 2 шәкірт оқу бітірді менен, 2 қыз өте жоғары деңгейде жақсы бағаға бітірді. Енді қазір екеуі де, біреуі Астана, біреуі Алматыға жоғары оқу орындарына тапсыруға жолға аттанды. Құдай қаласа жақсы жаңалық. Бәрекелді, жаста болса, шәкірт тәрбиелеп бүгінде үлкен жетістіктерге жетіп отыр дейсіз ғой шәкірттеріңіз. Шәкіртсіз ұстаз тұл дейді ғой расымен. Өзіңіздің де әлгінде айтып жатырсыз, осы салаға бейімдеп, кішкентайыңыздан домбыраны үйретіп, барлық қиындығын, оның домбыраның қызықшылығын да үйретіп. Негізінен жалпы сіздің отбасыңызда осы домбыраға бейім, өнерге жақын жандар бар ма? Менің отбасымда өнерге жақын ешкім жоқ. Бірақ сіз өзіңіз айтып өттіңіз, әкем осы домбыраға әкеліп, өзі ертіп әкелді деп. Өнерге жақын емес, бірақ өзі қызығып жастайына, өзі сол жетістікке жете алмағаннан кейін мені алып келген. Тамаша. Енді өзіңіздің домбыраңызды бірге ала келген екенсіз, олай болса сізге қолқа салғым келіп отыр. Өзіңіз бір күй орындап берсеңіз. Қазанғап атамыздың 17 жасар Балжанғыз күйін орындап берейін. Қысқаша тоқталып өтсем, Қазанғап жалпы Балжан деген қызға ғашық болған, өте қатты ғашық болған, өмірінің жартысын сол қызға арнаған. 15 жасар Балжанғыз, 17 жасар Балжанғыз, 18 жасар Балжанғыз, Балжан әйел, сол секілді күйлер көп топтамасы. Соның ішінде 17 жасар Балжанғыз күйін орындап берейін. Бәрекелді. Бәрекелді. Домбыраны шерткенде, күй тыңдағанда делебесі қозып, шабыттанбайтын қазақшылы жоқ шығар расыменде. Негізінен ұғына білгенге, бұл әр күйдің өзіндік тарихы, өзіндік айтар ойы бар. Өзіңізде жаңа бұл күйдің тарихын таныстырып кеттіңіз. Негізінен кез келген күйді үйренерде алдымен сол күйдің тарихымен танысып шығатын боларсыздар, иә? Әрине, ол күйдің күй деген жалпы
үлкен ұғым, ол күйдің ішіне тарихына үңілмеу үлкен қателік деп білем. Ол күйдің тарихын қалай шыққан жалпы барлығын бір кішігірім зерттеп шыққан өте дұрыс. Негізінен бір шығарманы меңгеруге қанша уақыт жұмсайсыз? Шығарманы меңгеруге өте көп үлкен уақыт керек, ол сіңіру керек, бойға тыңдау керек. Енді кем дегенде бір апта уақыт кетеді деп ойлаймын. Білуімше, сондай-ақ өзіңіз Тұрмағанбет атындағы халық аспаптары оркестрінде де жұмыс жасайды екенсіз. Қанша уақыт болды жалпы оркестрде жұмыс жасап жүргеніңіз? Оркестрде жұмыс жасағаныма мен оқу бітіріп келгелі жұмыс жасаймын, сонда бұйыртса бір жыл уақыт болады. Оркестрде жұмыс жасап келатқаныма. Ұжымдық тұрғыда бір күйді, бір шығарманы орындап шығу негізінен қиындық тудырмайды ма? Дайындық қанша уақытқа жетеді? Бізде барлығы профессионалды, өте мықты музыканттар. Сондықтан аса қатты қиындық тудырмайды. Оркестрде қанша музыкант бар? Оркестрде ұжымда 50-ден аса 60-қа жақын адам жұмыс жасайды. Біз бір жылдың ішінде, мен келгелі бір жылдың ішінде көп деген іс-шаралар өткізіп, көп деген концерттер өткіздік. Енді өзіңіздің де жетістіктеріңізбен бөлісіп, бір марқая отырайық тыңдап. Мектеп кезінен бастап көптеген Бозторғай, Балдәурен атты конкурстарға қатысып, енді ол ең ұмытылмас, ең алғашқы конкурстар. Көптеген жетістіктерге жеттім, бас жүлде алдым, бірінші орын алдым. Астана, Алматы қалаларына жолдама алдым. Ол жақтан да бірінші орын, екінші орындар алдым. Колледжде жүріп көптеген конкурстарға қатыстым. Құрманғазы атындағы 10-ші республикалық конкурсқа қатысып, ол жақтан алғыс хат алдым, одан Нұрғиса Тілендиев атындағы конкурсқа қатыстым, Шабыт фестиваліне қатыстым үлкен. Ең алғаш үлкен сахнаға шыққан кезіңіз? Қанша жасыңызда? Ең алғаш сахнаға шыққан мен 4-ші сыныбымда. Сол домбыра сыныбына барғаннан бастап үлкен сахнаға шығып өнер көрсеттім дейсіз ғой? Қазір сол жерде біздің оркестр жұмыс жасайды, әлі есімде, естен кетпес кездердің бірі. Енді қалай ойлайсыз, қазіргі күні елімізде, өңірімізде жалпы бұл ұлттық құндылығымыз, ұлттық аспабымыз қоғам арасында қаншалықты дәріптеліп жүр? Қазір нағыз қазақ емес, нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра дейді ғой. Бұл домбыра біздің жанымыз, біздің қазақтың тарихы, ұлттық құндылығымыз, өзіңіз айтпақша өте кең ауқымды түрде дамып келе жатыр. Мысалға атап өтетін болсақ, жаңағы орта мектептерде, жоғары колледждерде үзіліс дейді ғой, үзіліс уақытында. Қазір күйлер қосылып тұратын болған. Қоңырауда, иә, міндетті түрде күй орындалады. Біз үшін жетістік. Және алыс жолға шыққанда біздің әуежайларымызда, біздің ұшағымызда, ұшақтарымызда осы күйдің үні естіліп тұр. Шетел азаматтары оны көріп, естіп, тыңдап, қызығушылықтары артып, осы біздің қасиетті қара домбырамызды қызығып үйрену үстінде. Дұрыс айтасыз, әлем халықтарының назары да бүгінгі күні осы біздің қасиетті қара домбырамызда. Енді алдағы уақытта өзіңіз енді шәкірт тәрбиелеп жүрсіз, өзіңіздің жеке үйірмеңізді ашып, осы домбыраның одан әрі насихаттауға, дәріптеуге өзіңіздің үлесіңізді қосу жоспарда бар ма? Әрине, менің бұл үлкен көлемде мектеп ашып, үлкен шәкірттер тәрбиелеу менің басты бала кезімнен арманым. Сол арманның жартысы қазір, Құдайға шүкір, шәкірт тәрбиелеп жатырмыз. Қазан қабатына Қызылорда музыкалық колледжінде маған сондай мүмкіндік берген ағайларым, апайларыма үлкен алғысым шексіз. Әлде де жаспыз, әлде де тоқтамаймыз. Бұйыртса, мектептер ашып, біздің ұлттық қасиетті домбырамыздың дамуына үлесімді қосам деп уәде ете аламын. Тамаша. Енді бізді тамашалап отырған көрермендерімізді бүгінгі ұлттық домбыра күні мерекесімен құттықтаймын десеңіз мархабат. Камера қосылып тұр. Барша қазақ елін, қазақ жұртын біздің қасиетті киелі домбыра күнімен шын жүректен құттықтаймын. Ұлттық құндылығымызды, ары қарай аманатымызды дәріптей берейік дегім келеді.
Тамаша, алтын уақытыңызды бөліп ортамыздан табылғаныңызға алғыс білдіреміз. Есіңізді әлемге әйгілі етер, шәкірттеріңіз көп болсын. Осы ұлттық құндылығымызды ұлықтап, дәріптеу жолында жасап жатқан жұмыстарыңыз жемісті нәтижелі болсын дейміз. Аман сау болыңыз. Әуезді әнтіңді барнамызға қосылған көрерменге орта толсын дейміз, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Кез келген қаланың шырайын келтіретін сәулет өнері. Аса сұрықсыз тұрғын үйлердің сәулеті әсем ғимараттарының көлеңкесінде қалып қоятыны жасырын емес. Әр қала өз символы саналатын ғимаратымен көрікті. Мәселен, Париж бен Эйфель мұнарасы егіз ұғымыз іспеттес. Лондон десе, Тауэр деп аламыз. Сәулет өнерімен әсем ғимараттар жайлы мен жай айтып отырғаным жоқ. Өйткені бүгін 1 шілде әлемде сәулетшілер күні атап өтіледі. Соған орай назарларыңызға әлемге танымал 7 сәулетші туралы қызықты ақпарат ұсынамыз. Экранға зер салыңыздар.
Заха Хадид. Заха Хадидтің шығармашылығын қала тұрғындары да, сыншылар да жоғары бағалайды. Оның жұмыстарын аса құптай бермейтіндердің өзі оның талантты екенін еріксіз мойындайды. Бакуде орналасқан Гейдралиев орталығы, Гуанчжоудағы опера театры, Римдегі 21-ші ғасыр өнерінің ұлттық мұражайы сәулетшінің ең негізгі жұмыстары. Ле Корбюзье сәулет өнері туралы қалыптасқан ескі пікірлерді жоққа шығарып, өзінің жаңашылдығымен көзге түсіп, бүгінгі сәулет өнерінің негізін қалағандардың бірі. Оның жұмыстары жаңа дәуір ғимараты қандай болуы керек деген сұраққа нақты жауап беретіндей. Сырты әйнек, адамдар іштен сырты еш қиындықсыз бақылай алатын ғимараттар француз сәулетшісінің идеясы. Шатырдағы бақтар, ғимаратты кедір бүдіретіп әрлеу Ле Корбюзье жұмыстарының ерекшеліктері. Норман Фостер. Сәулет өнеріндегі хай-тек стилінің негізін қалаған Норман Фостер өзінің кумирі ретінде Мәскеудегі мұнара авторы Шуховты атаған болатын. Фостердің жобасы бойынша Лондонда Мэри Экс ғимаратты, елімізде Хан Шатыр сауда үйі орталығы, Барселонадағы Кальцерол телемұнарасы салынды. Фостер Рейхстагты қайта құруға атсалысты. Ол тарихи ерекшеліктерді сақтай отырып, заманауи белгілерді енгізе білді. Людвиг Мисс Ван дер Рое – жаңашыл сәулетші. Неміс сәулетшісі Ақышта ер жетіп білім алған. Оның Нью-Йорк қаласындағы Сигрем Билдинг жобасы әлемнің кеңсе ғимараттарының прототипіне айналды. Жан Нувель – француз сәулетшісінің әрбір жаңа жұмысы өнер саласындағы жаңалық іспеттес. Оның шеберлігімен туындаған Барселонадағы Акбар мұнарасы, Прагада салынған Golden Angel жобалары туристердің сүйікті жерлеріне айналған. Ренцо Пиано. Осы уақытқа дейін көптеген жобалармен жұмыс істесе де, Италия сәулетшінің есімі Париждегі Помпида орталығымен тікелей байланысты. Хай-тек стиліндегі ғимарат қаланың көзге үйренген келбетіне үйлесе қоймай, біраз әуреге салған, бірақ уақыт өте келе заманауи Париждің бүгінгі келбеті үшін маңызды ғимараттардың біріне айналды. Даниэль Либескинд. Нью-Йорктегі егіз мұнаралар орнына салынған еркіндік мұнарасының авторы ешқашан сын мен тәжірибеден қорққан емес, керісінше әрқашан өзінің жаңашылдығымен көзге түсіп отырды. Сәулетшілердің шеберлігі байқалатын тағы бір ерекше ғимарат – мешіт. Жаратушымен тілдесетін қасиетті мекен ең сұлу, ең көркем болмақ керек. Иісі мұсылманда құлшылық қылатын орын мен құлшылық жасайтын адам таза әрі жайлы жерде ең әдемі киіммен жаратушымен тілдескені сүннет саналады. Бағзы бабаларымыз құм кесектен қаланған мешіттерде құлшылық қылса, бүгінде мұнарасы биік, сәні мен сәулеті келіскен мешіттер көп ақ. Бірі мәрмәр тастан тұрғызылса, енді бірінің аспалы шамының биіктігі 14 метр. Естімеген елде көп, назарларыңызға әлемдегі ең әдемі 10 мешіт жайлы ақпар ұсынамыз. Шейх Лутфулы мешіті, Исфахан, Иран. Мешіттің құрылысы 1603 жылы басталып, 1619 жылы аяқталды. Оны парсы патшасы Аббас бірінші тұсында бас сәулетші Мухаммад Ризо Исфахани салған. Жума мешіті, Ест, Иран. 14-ші ғасырда салынған мешіт әлі де пайдаланып келеді. Ғимарат 1324 және 1365 жылдары қайта қалпына келтірілді. Токио мешіті, Оямато, Сибуя ауданы, Жапония. Жапониядағы ең үлкен саналатын мешіттің құрылысы 1938 жылы басталған. Оны түрік сәулетшісі Хими Сеналп Османлы дәуіріндегі сәулет өнерінен шабыттанып салған. Султан Кабустың ұлы мешіті Маскат, Оман. 1992 жылы сол кездегі Оман Султаны Кабус ибн Саид әл-Саид елде үлкен мешіт салуға бұйрық беріп, 1994 жылы мешіттің жобасы жасалынып, құрылысы басталады. Мешіттегі аспалы шамның биіктігі 14 метрді құрайды. Әл-Аскари мешіті Самара Салахуддин гвардиясы солтүстік Ирак. Әл-Аскари 994 жылы салынған. Бағдаттан 125 шақырым жерде орналасқан Самарадағы шейттердің мешіті мен кесенесі. Мәрмәрмен безендірілген бұл мешіт әлемдегі шейттердің ең үлкен маңызды қасиетті орындарының бірі болып табылады. Болу Хавуз мешіті, Бұхара, Өзбекстан. Құлшылық үйі 1712 жылы Бұхарадағы Регистан алаңында арк бекінісінің алдында салынған. Мешіттің кіреберісіндегі 1917 жылғы ағаш бағаналар түрлі түсті өрнектермен безендірілген.
Жума мешіті, Дели, Үндістан. Оны 1650-1656 жылдар аралығында Шах Жахан салған. Ескі Делиде орналасқан мешіт Бабыр Шах империясының аяғына дейін, яғни 1857 жылға дейін патша әулетіне қызмет етті. Әл-Набауи мешіті, Мәдина, Сауд Арабиясы. Бұл Мәдина қаласында Мұхаммед пайғамбардың Құба мешітінен кейінгі екінші мешіті болған. Ол қазір Меккедегі қасиетті мешіттен кейінгі әлемдегі ең үлкен мешіт. Хафиз мазары, Шираз, Иран. Мешіт 1773 жылы белгілі парсы ақыны Хафиз Ширазидің құрметіне салынған. Ашық павильондар Мусалла саябағында орналасқан. Маусымдық өзеннің солтүстік жағалауында Хафиздің мәрмәр моласы бар. Корольдік мешіт, Пәкістан. Бабури императоры Аурангзеп 1671-1673 жылдар аралығында салған бұл мешіт 1673-1986 жылдар аралығында әлемдегі ең үлкен мешіт болды. Қызыл құмтас пен түрлі өрнектері бар мәрмәр сатылар сәулет өнерінің маңызды үлгісі болып табылады. Адамның ұзақ әрі салауатты өмір сүруінің басты принципі құлшылық болса, екіншісі спорт. Асылында спортпен шұғылданған адамның өмір дағдысы да дұрыс болмақ. Ал спортпен шұғылдану денсаулығыңызға пайдалы емес, өміріңізге қауіпті болса ше, тіпті спорт мүлде ақылға қонымсыз бір түрлі болса қалай болмақ. Ендеше естімеген елде көп бір түрлі спорттар жайында қызықты сюжет көрейік. Спорт десе, әдетте ойға бірінші болып, бокс, футбол, күрес сынды дисциплиналар келеді. Енді спорттың мына бір қызықты түрлеріне қараңыз. Қайықпен жүзіп жарысқанды көрген боларсыз, ал асқабақ қайықпен жүзгендерді білесіз бе? Ақш пен Канадада жыл сайын қазан айында Песакет өзенінде адамдар асқабаққа отырып жүзіп жарысады, бір түрлі естіледі. Бірақ бұл спорт түрі. Оның ережелерімен асқабақ қайыққа қойылатын талаптар да бар. Асқабақтың салмағы орта есеппен 350 килограммды құрайды. Мұндай асқабақты еккен сәттен бастап, үлкейген соң ішін алып тастап, адам отыратында етіп дайындайды. Оның өзі біраз еңбекті талап етеді. Ал жарыста оза шауып, бәйге алу мүлдем бөлек әңгіме. Су асты хоккейі. Спорттың бұл түріне қарап, мұз үстінде шайба қуалау кей адамдардың ішін пыстыратын ба дерсіз. 20-шы ғасырдың 50-ші жылдары Сап Аква Клаб атты су клубының иесі Алан Блейк су астындағы хоккейді ойлап тауыпты. Ресми атауы октопаш. Ойын ережесі кәдімгі хоккей сында, тіпті су асты хоккейі бойынша әлемдік чемпионаттарда ұйымдастырылып тұрады. Жанкүйерлер сайысты хаузда орналастырылған камера арқылы тамашалай алады. Қарапайым футболды велосипедпен ойнаса, ойын қыза түсер ме екен, кейбіреулер үшін кия. Мұндай спорт велоспорт деп аталады. Ережесі қарапайымақ, 5-6 адамнан құралған 2 топ допты қарсылас қақпасына салуды көздейді. Алайда қолмен не аяқпен допқа тиісуге болмайды. Тек велосипед дөңгелектермен ғана және денемен баспен тиісуге болады. Велоболдың тарихы сонау 19-шы ғасырдың аяғынан Ақыштан бастау алған екен. Ал бүгінде велобол Европада, соның ішінде Германияда кеңінен таралған. Немістер оны радбол деп атайды екен. Бақай күрес. Қол күрестің басқа түрі бар. Әсіресе балалар мен жасөспірімдер бас бармақтары мен күрескенді жақсы көреді. Ал бұл спорттық ойынның тарихы тым қызық. 1976 жылы Англияда сырахана иесі бақайлармен күресуді ойлап табады. Сол кезден бастап бұл сайыс Британияның ұлттық спорттық ойыны болып есептеледі. Ал енді мына қызықты қараңыз. Бақай күрес әлемдегі қауіпті ойындар қатарына жатады. Себебі сайыс кезінде башпайларын сындырып алатындар көп екен. Тікұшақ қанатындағы акробатика. Тікұшақ ұшып бара жатқан кезінде каскадер қанатында түрлі пируэт жасайды. Тікұшақ қанатында жүру Ақшта 1920 жылдары пайда болған. Әлемде 50-ге тарта осындай каскадер бар. Вулканбординг. Никарагуада бұл спорт түрі туристер арасында кеңінен таралған. Ол жақта әзірге бір жанартау ашық. Серо Негра жанартауынан сырғанаудан рекорд 95 км сағатты құраған. Бұрын адамдар серфингке арналған тақтайлармен, тіпті ескі матрастармен сырғанайтын, ал қазір құмда сырғанайтын арнайы тақтайлар бар.
Я қымбатты көрермен, әлемде біз білмейтін спорт түрлері көп ақ. Біз бұл тақырыпты жай қозғап отырғанымыз жоқ, себебі күні ертең әлем жұртшылығы спорт журналистерінің кәсіби мерекесін атап өтеді. Атаулы күн халықаралық спорт баспасөз қауымдастығының бастамасымен 1995 жылдан бастап тойланып келеді. Қолында қағаз бен қалам ұстаған тілші қауымның жүрмейтін жері, баспайтын тауы, аспайтын белі жоқ. Әсіресе спорт тақырыбында қалам тербеп жүргендер әлемнің түкпір-түкпірін аралап, дер кезінде байрақ бәсекелердің ортасынан ақпарат таратады. Спорт журналистикасы жайлы сөз қозғағанда сыр спортының кешесі мен бүгіні даму қарқыны жайында талқылаймыз. Ендеше дәл қазір біздің төрімізге келіп жайғасқан меймандарымызбен таныс болыңыздар. Кларденский Вести газетінің тілшісі Әлібек Байшуленов және Қайсар футбол клубының баспасөз хатшысы Ерасыл Шәрібек. Қонақтарымызға қояр сауалдарыңыз бен жолдар пікірлеріңіз болса, мархабат, біздің тікелей эфир телефондары экранның төменгі жағында көрсетулі. Хабарлас сыңыздар, сіздердің қоңырауларыңызды күтетін боламыз. Студиямызға қош келдіңіздер. Қош келдіңіз. Мерекелеріңіз құтты болсын. 3-4 күн бұрын ғана бақ өкілдерінің кәсіби мерекесін атап өткен болатынбыз. Енді араға уақыт салып, сіздердің де кәсіби мерекелеріңіз тойланды. Мерекелік көңіл-күй сезілуде ме, Әлібек мырза? Жалпы мерекені атап өтесіздер ме? Спорт журналистерінің мерекесі деп. Саламатсыздар ма? Енді сезінеді ғой, сеземіз. Себебі өзіміз спорт журналистикасынан бастағасын жұрт құттықтамаса да, әртүр Қазақстанда әр қалада үшеу, төртеу, бір он шақты болса да әріптестеріміз бар, әртүр бір-бірімізді құттықтап отырамыз. Себебі Қазақстанда енді спорт тақырыбында жазатын 5-6 газет бар, 1-2 жа, әртүр телеарналар бар ғой, передачалар. Сосын қазір сайттар бар, әртүр бір-бірімізді жақсы танимыз. Себебі үнемі әріптестік байланыстамыз дейсіз қой. Әріптестік байланыстастар ғой үнемі. Дәл солай. Былай Қызылорда облысында арнайы ондай жоқ. Себеп. Өзіміз бар болғаны 3-4-еуіміз дейсіз ғой. Иә. Бір-бірімізді бәріміз танимыз бүкіл Қазақстанда. Тамаша. Негізінен енді бұл салаға қалай келдіңіздер? Оның ішінде осы журналистиканың ішінде спорт тақырыбында қалам тербейтін журналистер өзіңіз айтып өткенде өте аз, қалам тербейтіндер де көп емес. Сондықтан бұл салаға қалай келгендеріңіздің өзі бізге қызық болып отыр? Қазірде бәрі сұрап отыр ғой, жаңағы сіз қай журфакты бітірдіңіз ба, қай жақты бітірдіңіз? Жоқ, мен Абай атындағы университет бітірдім, Алматыда көркемсурет графика факультет. Сіз жаңа өзіңіз айтпақшы 95-те бітіріп, сол кезде спорт газеті кезіндегі аты шулы үлкен издание ғой, негізі баяғыда Союз одағы кезінде ең оқырманы көп, аргументы факт еді ғой, тиражы көп. А Қазақстанда дәл сондай тиражбен спорт газеті шығатын. Сол жаңа өзімен бақытты деп санаймын, дәл сол редакция мен шақырды, негізі сол дизайнер ретінде. Бірақ жұмыс істеп жүріп, ол кезде бас редактор Несіп Жүнісбай ұлы ағамыз өзің спортсмен екенсің ғой, өзің жаңа тіл біледі екенсің ғой деп сөйтіп сен материал жазып көрсе деп, сосын өзім жаңа өзім действительно спортсменмін ғой ол кезде, соны көріп жазғызып сөйтіп енді редакторлар жөндеп сөйтіп журналист болып кеттік. Ақырында ответственный секретарь болды, әртүр істемеген. Тағдырдың тосын сыйы дейсіз ғой бұл салаға келуіңіз. Мен барған кезде газеттің қазіргідей компьютер емес, ол кезде әріп ана қорғасынмен теретін кезгі өте қиын кез. Қағазға басады, ручкамен жазасың, ол машинистке жаңағы печат машинка басады, ол редакторға барады, ол несі көп та процесс, газет шығамын дегенше. Одан кейін 97 ма 1998 жылы Несіп Жүнісбайұлы өзім жаңағы компьютерный центр ашайық деп, сонымен өзіміз компьютерный цех ашып, сол кезде енді біздің редакциядан талай бірге жұмыс істеген талай мықты-мықты журналистер шықты ғой. Мысалы қазір марқұм болып кетті Бейсен Құранбек, Амангелді Сейітхан, тағы да басқалар көп бізден шыққан спорт газетіне. Просто қосып кетерім жаңағы спорт журналисі. Сол кезде де Несіп Жүнісбайұлы ағамыз айтқан, сендер де енді бізге айтады ғой жаңағы спорт журналистикадан мына журналистика любой салада істей аласың, кез келген салада істей аласыңдар. Ауыл шаруашылығы болсын, медицина, әмбебап болу керек дейсіз ғой журналист. Болады емес. Итак, спорт журналист сондай көзқарасы басқа да ашық. А бірақ мына мысалға басқа саладан спортқа келу өте қиын да. В смысле ондай журналистер өте аз.
себебі бұл спорт үлкен бір дүние ғой, осы цифрлар, ұпайлар, алаңдар, фамилиялар, статистика. Енді айта берсең көп, бұл география. Ауқымы кең. Ауқымы өте, ауқымы өте кең. Көп нәрсе білу керек, мәліметтер, сленгтер, специфический сөздер, мәлі көп та. Дұрыс айтасыз. Расымен де екінің бірі спорт саласына келе бермейді. Енді Ерасылды сөзге тарта отырайық. Бірнеше жылдан бері осы Қайсар футбол клубына баспасөз хатшылығы етіп келесіз. Жалпы сіздің бұл салаға келуіңіз қалай болды? Негізі бұл салаға келуім жалпы 4 жылда бір келетін жазғы олимпиада ойындары. Мен үшін сол балалық кездегі 2000 жылдары Австралиядағы Сидней олимпиадасы. Біздің спортшылар керемет жетістікке жетті, сол кезде бір фанатизмнің маңында жүрдікті. Мысал, Ермахан Ибрагимовтың, одан кейін жаңағы Бекзат Сатархановтың марқұм, Ольга Шешениналардың бір керемет жүлдесі бізге осы спортқа етене жақындатты. Одан кейін өзіміздің жергілікті Қайсар футбол клубы сол жылдардан бастап осы Қайсардың өз алаңындағы ойындарын жібермей көрдік. Ол кездегі біріншілікте көптеген команда 20-ға дейін болды ғой Әлібекаға. Сол 20 командалардың ішінде біздің Қайсар жақсы ойын көрсетті. 98-99 жылдары кубокты еншіледі. Соның өзі бізге үлкен спортқа жаңағындай керемет көңіл күй сыйлады. Содан бері біз спортқа етене жақын болдық. Енді осы бірте-бірте қалыптасып, осы спортқа бейімделе бастадық. Одан кейін осы жергілікті осы Әлібек ағалар бастаған, одан кейін Әділжан Үмбет деген ағамыз бар. Одан бертен келе жаңа Әділбек Жаханов деген ағаларымыз бар. Солардың бәрін ізімен осы бірте-бірте қалыптастық. Солардың дүниелерін көрдік. Мысалы Әлібек ағаны осы төл арна, Қызылорда арнасында Қайсардың жергілікті ойындарынан тікелей көрсетілім жасағанда біз соны сүйсініп тыңдадық. Сөйтіп бірте-бірте өзі бір адам себепкер болады ғой енді осында келуімізге. Одан кейін Тимур Камашев деген болды, тотальный футбол осы жер-жерде хабар арнасында тараған кезде біз соны жаңағыдай күнделікті үзбей көрдік. Сол бізге жаңағыдай белгілі бір тұлға идеал есебінде санады ғой. Одан кейін журналистика түскеннен кейін енді кеңінен оқи бастадық. Сейдахмет Бердіқұлов бар, Несіп Жүнісбайұлы, Қыдырбек Рысбек деген ағаларымыз бар. Солардың барлығын жаңағыдай қолтаңбаларын оқып үйреніп осы спорт журналистикасына бейімделе бастадық. Өйткені спорт журналистикасы деген жаңа Әлібек аға айтпақшы ауқымы кең. Оны тек жаңағыдай сырт көзбен ғана көріп жаза салмайсыз, оның жаңағыдай ережесін білу керек деген секілді. Әр спорттың өзінің бір керемет бір сиқыры, сезіну керек сиқыры бар. Өйткені спорт өте сиқырлы саланың бірі болып табылады. Өз ерекшелігі бар ғой әр спорттың. Ерекшелік. Сол сөйтіп бірте-бірте осы спорт журналистикасына бейімделдік, солай қалыптастық. Жалпы бала күнгі арманым дейсіз ғой. Бала күнгі арманым осы спорт журналистикасы болды. Сол айтар, спортшылар ғой енді бізге осындай керемет не спортқа бейімдеген, сол спортшылардың жетістігі десек болады. Қазір жаман емес, осы Әлібек ағалардың қыр соңынан шәкірт есебінде жүрміз. Осы аймақта өзі санаулы адам. Осы жалпы енді бізде журналистикада салалық журналистика шамалы кемшіндеу негізінде. Біз барлығымыз әмбебап болып кеткенбіз. Сондықтан қазір спорт тақырыбында жазып жүрген өзі санаулы адам. Қазір менен кейін Рыскелді Жақман деген бар. Осы енді замандаспыз ғой. Одан әрі қазір біз спорт журналистикасында қалам теріп жатқан жастарды байқай алмай жүрміз Әлібекке. Солай ғой. Енді Әлібек мырза, өзіңіздің ойыңызды білсек, осы журналистиканың, оның ішінде спорт журналистикасының қазанында қайнап, ыстығына төзе білген спорт журналисті ретінде ойыңызды айтыңызшы. Жалпы біздің өңірімізде осы спорт журналистикасы қаншалықты дамыған, жалпы сыр спортына өзіңіз қандай баға берер едіңіз? Негізі сыр спорты өте жоғары дәрежеде ғой. Жігіттеріміз де, қыздарымыз да дәлелдеп жүр оны. Олимпиадалар бар, чемпионат мира, әлем біріншілігі бар, Азия біріншіліктерінде де, басқа да жарыстарда мықты-мықты көрсетіп жүр. Енді оны халыққа жеткізетін телевидение, газет, қазір интернет сайт дейікші. Соған бізден журналист жоқшы, бізден. Мен әлге шын түсінбейім да, мен білем кімге бұл сұрақты беруге. Бірақ ойлайым да, өзіңіз ойлаңызшы, қазір Қызылордадан мықты-мықты журналистер қазір бүкіл республик каналда істеп жатыр. Оның ішінде спорт тақырымында фамилиялерін атап кете аламын, бәрі біледі ғой. Жанкүйерлер, спорт жанкүйерлері бәрі. Иә. Тож бізде журналистер бар, спорт журналистер. Бірақ біз Қызылордадан бір журналист бір неге бармаған.
мақыл мен Алматыда жұмыс істеп жүргенде мен жа чемпионат мира азия бәріне барып шыққан шығармын командалық ретінде ал мына қызылордаға келіп бір жарысқа бір ешкімді апармайды да шақырмайды да білмеймін сондай бір үрдіспен қалай айтсам болады ол дұрыс емес сияқты оған бір көңіл бөлу керек мен білмеймін енді ол қазір мәдениет спорттың басқармасы ма акимат па мен білмеймін енді телевидение ма ол тендер жариялайды ма конкурс болады ма мүмкін министерстводан сондай қағаз келу керек па бірақ әртүрлі мен өзіңіз ойлаңызшы мысалы үшін мына қоңқабай кеше токиода мысалы жекпе жек бітеді ме прямой қазір жақсы жері мен біздің кезімізде мен мысалы басқа қалаларда жүремін басқа мемлекетте алматыға информация салу үшін мәлімет мен анау бір факс іздеп жүремін бір межгород ше межгородный телефон іздеп соны қазір сот тыңдаласың скайп бар ватсап бар қалай голосовой ма видео жібересің ба мүмкіншілік көп қой деймін да қазір наоборот жіберген жақсы емес пе деймін да сонда қоңқабаев мысалы терлеп шығады ал неңізді айтып жіберіңізші десе ол да айтады мына жақта қанша жан керіп отыр иә қызылорда облысы бүкіл қазақстан дейікші керемет емес па дәл сол байрақты бәсекелердің ортасынан табылып бір сайт басқа агентствоны алып көшіріп оны қайтадан жариялап жатыр да біздің жергілікті басылымдар өзіңіз ойлаңызшы неге қызылордалық спорт журналист барып соны жазып айтып халыққа жеткізбейді менде жаңа айтып кететінмін герасал дәл жаңа енді дәл сондай байрақты бәсекелер ортасынан табылып жүрген ерасыл иә қайсар футбол клубының баспайтын жері жоқ бармайтын осындай бәсекелері жоқ кез келген ортадан табылады өзіңіз де сол әлем біріншіліктерінде осы футболдан барып жүрсіз ғой жоқ енді бізде әлем біріншілігі дегенде әлем біріншілігі футбол иә шыға қойған жоқпыз біз ел біріншілігіндегі енді жер жерде әңгімемізді әлі де жалғастырамыз бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен сауалын тыңдап көрсек қайырлы күн алло саламатсыз ба сәлеметсіз бе бүгінгі мынау ертеңгі жаңағы спорт мына комментаторлары бар сол журналистердің мейрамынан полекеге көріп қуанып отырмын алеке сізге мынау үлкен ұзақ өмір тілеймін осы сыр елінде комментатор жағынан өзіміз мына орысша комментатор ретінде жақсы білеміз футбол жанкүйер екенімізді білеміз осы жаңағы өзіміздің жергілікті қайсарға сізге мынау творчестволық табыс тілейміз қасындағы інімізге де енді мейрамдарыңызбен құттықтаймын қайсар құдай қаласа осы жылы премьер лигаға іліне ма ілінбей ма соны жауап беріп кетсеңіздер рахмет рахмет пікіріңізге құттықтауыңызға негізінен осындай көрермендерден келіп түскен ыстық лебіздің өзі шынымен мотивация сыйлайды шабыт сыйлайды енді әңгімемізді әрі қарай жалғай түссек көрерменіміз де сауал жолдады енді біз қайсар футбол клубымен өңір өңірлерге шығамыз енді жаңа әлібек ағайдың сөзінің жаны бар адам жалпы журналист сол маңайда жүріп ақпарат таратуды ең бірінші сол басты фишкасы дейді ғой сол жерде мысалы өзіңіз жақсы сезім аласыз сол сезімнің арқасында жақсы сол әсерді сезінесіз ғой спортшылармен бірге уайымдап жақсы дүние шығады өйткені қазір көбінде виртуалды деген нәрсе пайда болды ол көзбен көрмегеннен кейін оны толыққанды сол репортажды жеткізе алмауыңыз мүмкін өйткені ол жерде тек спорт сайысы болғанымен жан жағында да түрлі жаңағыдай жағымды әсерлері болады соның өзі адамға керемет әсер сыйлайды содан жақсы туынды шығады деп ойлаймын енді жаңағы көрерменімізге байланысты ол енді қайсар футбол клубы биыл мақсатты орындай ала ма деген сауал енді тікелей маған қатысы бар деп есептейміз сондықтан жауап кетейін қайсар биыл облыс басшысы қайсар футбол клубына премьер лигаға шығу жолдамасын анықтап тапсырды сол бойынша селекциялар жасалынды жергілікті бапкер Сұлтан Әбілдаев қайта тағайындалды сол мақсатпен қазір қайсар жақсы ойын өрнегін көрсетіп келе жатыр қазір 11 ойынның кестесінде 26 ұпаймен бірінші орында келе жатыр бұл одан әрі ұпай саны жаңағыдай жоғарылай түседі өйткені қайсарда тек бір ғана мақсат бар ол премьер лигаға қайта қауышу соның астарында қазір жұмыс жүргізіліп жатыр күнделікті жаттығу жұмыстары үзіліп жатқан жоқ кеше соңғы ойында жеңіс командасын 2-0 есебімен жеңдік бұл да бір премьер лигаға деген бір қадам деп есептесек болады енді құдай қаласа ертең екібастұзбен ойнаймыз сөйтіп ары қарай қазақстан кубогы деген секілді бар соның барлығы қайсар жеңіспен жанкүйерлерді қуантады деген ойдамыз биыл қайсар сәтін салса сол премьер лигаға жолдамасын жеңіп алады
Тамаша. Енді шығу керек, шықпай көрсін. Дұрыс айтасыз. Халық үшін, ел үшін, футбол үшін, Қызылордада футбол даму үшін, өсіп келатқан жас футболшылар үшін шығу керек. Енді сыр өңірінде осы спорт журналистикасында алғаш болып өзінің ізін қалыптастырған, осы салада қалам теріп жүрген өзіңіз сіз, ең алғаш біздің телеарнамыздағы бәйге спорттық бағдарламасында тізгіндеген өзіңіз сіз. Жалпы бүгінгі күні осы жас журналистердің спорт саласына деген қызығушылығы, ынтасы қаншалықты деңгейде деп ойлайсыз? Енді бүкіл журналистерге үшін жауап бере алмаймын да, бірақ бізде... Бізде енді журналистердің көпшілігі, әлгінде өздеріңіз айтып өткенде әмбебап, әр түрлі тақырыпта қалам тербей береміз. Аз ғой, аз, жаңа Ерасыл жақсы айтып өтті, аз. Республика бойынша да аз. Себеп қазір мына Қазспорт деген канал шықты, жақсы болды телеарна. Енді бәрі соған равняться істеді да, соны образец ретінде санайды ғой енді, солар дұрыс, солар биік деп. Негізі бұл жас буын балалар істеп жатыр да. Просто бұл жерде жаңа комментаторлықта шеберлік болады да. Қазір жастар енді, бізді басқаша тәрбиеледі, біздің редакторлар басқа еді, ақсақалдарымыз басқа еді. Мониторинг жасайтын, біз сынайтын да ақсақалдар басқа еді, ол кезде сөз шеберлігі басқа, сөз байлығы басқа ма, білмейін, қазір енді сленгтерді көп қолданады да комментаторлар. Комментаторға негізі бір жақты болуға болмайды. Комментаторына екі команда ойнатқан кезде ойлау керек, мысалы, аудитория жартысы мына команда болысы отыр, жартысы мына командаға деп. Сол үшін жаңа бауырым бір команда бұруға болмайды. Бізден комментаторлар қателіктері бар, ереже, правилан білмейді, ойынның ережесін білмей, сосын судья арбитрдің төрешінің жұмысын араласып кетеді, үйту керек қой, бүйту керек қой, жоқ, комментатордың жұмысы ол емес. Комментатор телекөрермендерге сол ойында не болып жатыр, соны айтып беру керек. Соны қызық қылып жеткізу керек. Жақсы комментаторлар өзінің сөз байлығымен, мысалы, қазақ тілі қандай бай тіл болады. Бір сөзді 47-50 синоніммен жеткізуге болады, егер де шеберлігің жетсе. Ол комментатордың мәдениетінің несі ғой, деңгейі. Сондай болу керек деп ойлаймын да. Құр басқа айқалай бермейші, және гол, бір нәрсе деп. Жақсытапты жеткізуге болады. Бұл да енді бір жағынан алған әсері ғой комментатордың. Сол сәтте өзінің сезімін, ойын әсерін жеткізуде үлкен шеберлік. Енді негізінен осы саладағы жаңалықтарды, осы саладағы барлық жетістіктерді ақпараттандырып жүрген нағыз спорт журналисті қандай болуы керек? Оған қандай талаптар қойылады спорт журналистіне? Ең бірінші, спортқа берілген адам болу керек, фанат болу керек. Екіншіден, айтып оның, спорт түрлерін білу керек, ережелеріне. Себеп спорт өзі бөлінеді, игровой вид, ойыншы, единоборство, күрес, бокс деген. Оның ішінде интеллектуалдылар бар, тоғызқұмалақ, шахматы, бильярд деген. Оның ішінде комплексныйлар бар, пятиборья, бес сайысы, он сайысы деген, атпен жүзетін. Соның бәрін білу керек, ережесін білу керек. Кейгізде көріп отырсың, даже кеше Токионың олимпиадасынан волейбол болып жатыр. Осындай ойыншы секірді, гол салды дейді. Волейболда гол салмайды, ұпай. Баскетболда да трех очковый дейді, ұпай. Фигурное катание, бал дейді. Әр спорттың өз сленг специфический сөздері болады да. Бізде комментаторлар бір нені алып алды да клишені ұра береді. Мен түсінемін, футбол миллиондар жақсы көреді, футболға бәрін дейді, соған қалайды. Келістіріп алады да сол сөзбен бүкіл спортты. Или я, мысалы, қазіргі біздің елге өте жақсы ұлттық ат спорты бар, түрлер. Қандай керемет беру атыршы, ұлттық арналар нелер ше. Сүйсіп тыңдайсың, ол көріп тұр, сөйлеу атқан бала, өзі сол бәйгенде шаптан көк партты тартқан бала кенді. Әр сөзін, несін қадағылап, аттың туралы бәрін айтып береді. Жалпы спорт журналистінің өзі спорттан хабардар болу керек дейсі. Кеше ат спортынан, мысалы, ипподромда жарыс өтті. Финишке бірінші болып Ерасыл Шәрібек келді. Сізге не емес пе? Ақпаратты естігенде құлаққа бір. Ат спортында финишке бірінші ат келеді.
атым на кличкасын айтады да. Бізде ұра береді, как будто жа атын тастап кетіп өзі жүріп деген сияқты. Сондай қателер болмау керек. Оны білетін адам ғана бір қадағалап, соны үйретіп айтып отыру керек. Бізде жаза береді. Ат спортынан түріп өтті, бірінші финишке расыл келді дейді ол. Дұрыс емес та, жазу дұрыс емес. Енді өздеріңіз жалпы спортқа қаншалықты бейімсіздер? Спортпен айналысасыз ба, Әлібек мырза? Әрине, әрине. Қандай спорт түрімен айналысасыз? Бәрімен айналысамын. Ал енді біздің өңірдегі жергілікті футбол командасының жұмысын ақпараттандырып насихаттап отырған Ерасыл, өзіңіз ше, футбол ойнайсыз ба осы уақытыңызда? Біз енді көбіне ермек қылатынымыз сол футбол, ала доп қой енді. Кейде енді футболшылардың жанында жүргеннен кейін футболдан бейхабар болса, ол үлкен әбестік болады. Сондықтан біз футболшылардың өзімен де жаттығудан тыс, футболдан тыс бір бас қосқан кезде, жиын болған кезде біз сол футболшылардың өзімен ойын ойнап бір жақсылап бір шаршағанды өзіміз жанымыз қалайды. Сондықтан әрдайым бір күнделікті болмаса да айына бір 3-4 мәрте осындай бас қосу. Дәстүрге айналдырғанбыз дейсіз ғой. Дәстүрге айналдырғанбыз. Одан бөлек бізде өзі өңірде жалпы ер журналистер көп қой. Солардың жыл сайынғы дәстүрлі 3-4 жаңдай бәсекелер болып тұрады. Сол кезде біз бас қосып осы бір жағынан енді футболды енді спорт ретінде қарағанмен ол жерде біз көптеген жаңдай ағаларымыздан неден ақыл кеңестерін тыңдап сол маңайда үйренеміз көп болады. Сондықтан біздің қазір бір ғана жаңында айналысып шолданып жатқанымыз бұл допты дасты өлейін. Дұрыс айтасыз, негізінен сөзіңізге дұздық болсын, бақ өкілдерінің арасында да жыл сайынғы кәсіби мереке қарсаңында футболдан сайыстар өткізіліп тұрады. Мұның өзі журналистердің, ер журналистердің футболға, спортқа деген қызығушылығын, ынтасын арттырса керек. Енді Әлібек мырза, өзіңіз әлгінде айтып өттіңіз, спорт тақырыбында қалам тербейтін журналистер аз деп, десе де қызығушылық танытатындар бар. Енді соларға үйрететін өзіңіз секілді осы спорт саласында ақпарат таратып, қалам тербеп жүрген аға журналистер қажет секілді. Енді өзіңіз алдағы уақытта осы жастарға спорт тақырыбында қалай қалам тербеу керек, жалпы спорт журналистикасының қыр-сырын үйрету жоспарыңызда бар ма? Ол үшін біздің өңірде спорт газеті ашылу керек, немесе енді спорт канал деп айтпай-ақ қояйын, спортты насихаттайтын көп басылым болу керек қой. Бізде әр газеттен мүмкін бір интервью, бір не шығар, кішкентай-кішкентай мақалалар шығады да. Сол үшін бізде спорттан кенжелік қолмен. Бір ғана айдары дейсіз ғой, спортқа басымдық берілетін газеттерде. Енді осы... Ондай болса, керек болса, үйрету дайымыз ғой, қашан. Ал қыз балалардың арасында спортқа қызығушылық танытатындар? Бар, бар. Мен қазір қуанам жастарға қарап, әсіресе мына қыздарға өте қуанам. Әсіресе мына қазспорттан фигурный катание, мына қыздар қатысатын спортта қыздар жүргізеді ғой, керемет жүргізеді. Сол ана ұлдарға айтқым келеді, мына қыздар тыңдаңдаршы. Себебі сол ана фигуристика, фигурный катаниеден келгенде айтып отырмын ғой, әр маман өз спорттың қыр-сырын бәрін біледі. Қалай кіріп, қалай жаңағы поклон беріп шығатынын бәрін айтып бере алады да. Сосын жаңағы тренер, енді ол жерде көп қой енді процестің ішінде. Соның бәрін айтып бере алатын қыздар көп қазір, жақсы. Өзіңіздің ең алғаш осы салада жазған мақалаңыз қай спорт түрінен болды, есіңізде ме? Не? Қандай тақырыпта қалам тербедіңіз? Футбол туралы жазған мен Алматы. Енді журналистердің Құралбек Досжанов Шығордабаев деген ол кезде федерация, ассоциация дейді ғой, Қазақстан футбол ассоциациясының соның басшысы еді. Соны интервью істеген есімде. Журналист жүрген жердің өзі қызыққа толы, қайталанбайтын сәттерге, оқиғаларға толы ғой. Енді өздеріңіз де осы спорт саласында жүргеннен кейін, спортшылардың арасында жүргеннен кейін қызықты оқиғаларда жиі болып тұратын шығар. Әрине. Оқиғаларыңызбен бір бөлісе отырсаңыздар. Спорт шара барған кезде барғанның өзі бір қызық қой. Себебі мысалы просто футболда басылайықшы жай ғана 90 минуттың ішінде білесіз ба қанша оқиға бар оның ішінде. Ол тек қана футболшы емес, ол төреші бар, мына жақта врачтар бар, мына жақ пожарный, мына жақ қанша көрермен бар. Бұл просто болельщик, зрительдер қоршап тұрған ОМОН, милиция, бәрі бір оқиға ғой, бір событие, бір не. Просто оны байқап қалу керек та, біз жаңағы есіп жүрміз ба, сөйтіп үйретіп еді.
Сенде просто қарамаңдар дейді, ана аңып тұрып қараңдар соны. Любой жаңа материал жазған кезде де, мына тамақ істеген кезде сол ғой, тамақ несімен тәтті, лавровый листпен тұзды қосып жіберсең сөйтіп тәтті. Сондай ізденді дейді де, мынандай мақаланың ішіне сонда екі бір лавровый лист тассаңдар. Тек бір бағытта ғана емес, иә. Қызық болып, жоқ, соны қызық болып, жаңа көрерменге жеткізу керек те сондай. А мындай қызықтар көп болды. Ең бірінші қызығым жаңа айтып өттім, сонда да қайталап өтейін, қазір мына интернет сотка бәрі бар ғой. Yeah. Біздің кезімізде ондай ештеңе жоқ. Басқа жаңа мемлекетке барамыз да, бастан сұрап мен қалай жіберемін материалды Алматыға. Көшемен жүресің де, ана почтамп деген іздейсің дейді де, кіресің де, сол жаңа ол кезде факс деген есіңізде ма? Иә, иә. Ма жастар? Сөйтіп сөйтіп кабинетке кіріп факспен тастайтын едік. Сөйтіп жаңа кабинеттің егесі кіреді де, вы кто дейді, маған кімсің дейді. Мен шетелді түсіндіремін бар, осындай осындай Қазақстан. Сөйтіп сол жерде достасып сондай күндер болған деймін да. Сосын енді мынау өзіміздің мына облыстық телеарнадан футболды қанша жыл бойы тікелей эфирде беріп жүрдік қой, әсіресе мына Қайсардың ойындарын. Қайсардың мына қосалқы тобында бердік негізі. Сол кезде күн ыстықтар, ыстық енді қазір де шілдеде 60 градусқа дейін ыстық қой, сол комментаторский кабинада шешіміз. Соның өзі сол сәттердің өзі қызық қой, расымен. Үстімізге құйып, иә, әртүр. Сондай сәттерден шығып кетуді не іздейсің да, әртүр. Қанша қиын болса да қар жауып тұрсын, жаңбыр жауып тұрсын, көрерменге сол картинка мен дауыс сол бару керек. Не важно, ол комментатор қиналып отыр ма, тұрып тұр ма, отырып тұр ма. Соны жеткізу керек те, жұмысыңды адал атқаруың керексің. Сондай қызықтар көп қой, айта берсең. Дұрыс айтасыз. Енді ала допты қуалағандардың арасында да осындай қызықты оқиғалар көп шығар, Ерасыл? Болды қызықты оқиғалар. Қайбір жылы, өткен жылы мен осы бір ұлттық құрамаға шақырту алдым, осы тәжірибе алмасуға. Жалпы ол жақта да бір медиа бөлім бар, арнайы қалыптасқан. Мынау әлем чемпионатының іріктеу матчы аясында Қазақстан мен Украина ойнайтын болды. Сол ойынға Ермұхамет Мәуленнің шақыртуымен бардық. Сол кезде енді жаңағыдай атмосфера жұмысқа беріліп кеткенінің есебінде жаңағыдай керемет болды да, 2-2 болды. Қазақстан өзі ұтылып жатып 93 минутта жаңа Валюлин деген теңестірді. Сол кезде бәріміз бір әлем чемпионатын жеңіп алғандай қуандық, ана жерде есіміз шығып кетті. Сол есімнен шығып кеткені соншалық ұшақтан қалып қойыппын. Сол стадионда жүре берген ғой, ана эмоциямен немен жүре берген. Сол атмосферадан шыға алмай дейсіз ғой. Атмосферадан шыға алмай. Ондай нәрселерде мен 3-4 рет кезіктім. Талай жаңағыдай пойыздан қалып қойған сәттерім болды. Соның ішіне кіріп кеткен, бұл енді бір жағынан фанатизм шығар, сол берілгеннің есебінде сондай қызықты жағдайлар бар. Бірақ мен ондай өкінбеймін, өйткені сондай сәттерді көргенім үшін қайта қуандым. Сондай оқиғалармен, сондай сәттермен құнды ғой, қызық. Иә, құнды. Сондай бір қызықты жағдайлар болған. Одан кейін біз енді жаңа мен сөзімнің басында айтып кеттім. Енді біз мынау республикада өзіміз көріп өскен жанда спорт журналистері бар ғой, мысалы тотальный футбол деп айтып қалдым, Тимур Камаш Зиядович. Сол бір күні бір телефон звондайды, бейтаныс нөмір. Сол көтеріп қалсам, бір жерде естіген сияқтымын да, ана дауыс бір құлаққа жағымды естіледі. Таныс болып тұр ғой. Таныс. Сөйтсем мен бір үзбей көрген сол тотальный футболдың жүргізушісі Тимур Зиядович звондап тұр. Ойбай, анан естігеннен кейін кәдімгідей мамандыққа деген сүйіспеншілік одан сайын артып кетті. Сондай бір керемет эмоциялар, керемет сәттер осы мен жадымда ерекше сақталды. Сондай сәттер орын алды. Әлде де орын алады деген ойдамыз. Алда да әлі талай еңбектенеміз ғой, сондай кездерде бір қызықты жайттар орын алатын шығар деген ойдамын. Дұрыс айтасыз. Енді журналистің әр минуты, әр секундының өзі құнды ғой. Осы орайлы сәтті пайдалана отырып, өздеріңіздің әріптестеріңізді, спортшыларды құттықтаймын десеңіздер, мархабат. Камера қосулы. Әріптестер, құтты болсын, мереке. Жазуларың таусылмасын. Аман болыңдар. Ең бастысы өз мамандықтарыңды жақсы көріңдер, адал болыңдар. Ерасыл, алып қосарыңыз болса? Енді бізде екінші жылда дәстүрлі осы спорт журналистикасы, спорт журналистика даму үшін спортшылар жоғары нәтижелер көрсете білуі тиіс. Сондықтан мен біріншіден спортшыларға әрдайым табыс тілеймін. Осы байрақты бәсекелердегі жеңістерін біз әрдайым жұртшылыққа, қауымға жағымды жаңалықтарын жеткізе берейік. Енді қазір спорт журналистикасы
кенжелеп қалды деп айтуға келмейтін шығар, бірте-бірте дамып келе жатыр. Сол әріптестерге әрдайым шығармашылық табыс тілеймін, шалқар шабыт, қаламдарыңыз әрдайым қуанышты хабар жеткізуге жазсын. Әрдайым осы өңірдің, республиканың журналистикасына дамуына атсалысып, үлкен өмірде жақсы беделдері биіктей берсін деп тілек білдірем. Бәрекелді. Алтын уақыттарыңызды бөліп ортамыздан табылғандарыңызға, қызықты әңгіме өрбіткендеріңізге алғыс айтамыз. Сыр спортының дамуына, сондай-ақ мынау сыр спортшыларының байрақты бәсекелерде көк туымызды көкке желбірете беруіне үнемі тілектеспіз. Жұмыстарыңыз жемісті болсын, аман сау болыңыздар. Амин. Сіздерге де рахмет. Құрметті көрермен, бүгінгі шығарылымымызда дәл осы жерден түйіндейміз. Хабарымызды тамашалап үлгермесеңіздер, www.qizlorda.tv.kz сайтынан тамашалай аласыздар. Әр күндеріңіз жағымды жаңалыққа, қуанышты хабарларға толы болсын. Алдағы демалыс күндеріңіз ойдағыдай өтсін. Келер аптада қайта қауышқанша аман сау болыңыздар. Әнім саған арналады. Әнім саған арналады.